хабарымызды жалғастырамыз облыс әкімдігі үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс қимылды күшейтеді асайын байханов өңірдегі өкілдермен кездесті бүгінгі кездесу сіздерді толғандыратын мәселелерді талқылап ұсыныстарыңызды тыңдау үшін жақсы мүмкіндік өңірде экология еріктілік жастар бастамаларын дамыту бойынша бейінді пул қалыптасты деді облыс әкімі кездесуге қатысушылар азаматтық сектордың мемлекет өміріне қатысу жөнінде пікір алмасты светлана могилюк азаматтық альянс қауымдастығының жобалары туралы айтып берді еріктілер қозғалысын дамыту туралы өз көзқарасымен гүлнар исаканова да бөлісті жастардың жұмысы туралы Резат рахымжанов жұлдыз малдыбаева айтты асайын байханов емес ұйымдардың өкілдеріне еріктілерге қиын кезеңдерде адамдарға көмек көрсететін азаматтарға алғысын білдірді азаматтық қоғамның дамуына үлес қосқан ең белсенді үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері өңір басшысының алғыс хаттарымен марапатталды